осыдан үш жыл бұрын басталған 12 жастағы екі жастағы екібастұздық арулат мұхамедқалидың оқиғасы бүкіл елді елең еткізді бала жол зардап шеккен інісінің еміне ақша табу үшін маникюр жасау өнерін Толғырақ толығырақ езіктен көріңіздер яркое детство это когда нравится тебе чем ты занимаешься если оно тебе нравится то занимайся этим балалық шағында ол ауыр жүкті өз мойнына алды бір таң жауап жауапкершілігін оңай жеңе білуі әр жаңа сабақты тез үйренді понедельник просыпаюсь дүйсенбі ояна салысымен бей үйірмесіне барамын мектепке барамын содан соң үйге қайтып клиентті қабылдаймын Атанама үйде көмектесемін кешкісін бауырымды қараймын тамақтандырып ұйықтаймын. ұйықтаймынк ата анасы баланың қызығушылығын бірден қабылдамаған екен бірақ қазір олар оны барлық жағынан қолдайды арулат күніне бір екі тапсырыс қабылдайды алғашында қызметтерін мың жарым теңгеге бағаласа қазір үш есе қымбаттады таңғаларлық емес маникюр шебері үш жыл бойы шеберлігі үшін оннан аса халықаралық марапаттарды жинаған ол мұнымен тоқтап қалмақ емес я хочу открыть мен өз жеке салонымды мектебімді ашқым келеді халықаралық жарыстар ұйымдастырғым келеді и стать организатором международных чемпионатов бұл кейіпкеріміздің мақсата, бірақ әзірге арулат балалық шағының рахатын көріп өнілеріне көмек қолын созғысы келеді плакал қазір дауысын шығарып қуанат жағдайы жақсы лицо кирпич баланың мейірімді жан дүниесі қайырымдылыққа да жақын ол мұқтаж жандардың өтінішін тыңдап өз ата анасына ғана емес сонымен қатар өзге адамдарға да көмектеседі мен нан сатып алып даладағы орындықтарға қойып кетемін біреуге жақсылық жасағың келсе дәл осылай істеу қажет деп ойлаймын балалық шағы туралы сұрағанда жас кейіпкер қысқа жауап береді было оның жарқын әрі ұмытылмастай болғанын қалаймын бауырларым еш мұңаймай болашақтарын дұрыс құрғандарын қалаймын чтобы они веселились жарқын балалық шақ бұл отбасы мен достарының қолдауы еңбек пен демалыстың қадірін білу дейді кейіпкеріміз құдайберген бердімұрат ерғали рамазанұлы досымбек тоқай ертіс ақпарат екібастұз қаласынан